Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Арман Кенжебек, алдымен әдеттегідей аңдатпаға шолу жасайық. Қарағанды облысы Астана күнін тойлады. Мәдени спорттық шаралар, танымдық кештер, бәрі де 18 жасқа толған елордамыздың құрметіне арналды. Аймағымызда соңғы бірнеше күнде 3 бала мен 1 ересек із-түссіз жоғалып кеткен. Толығырақ бүгінгі топтамада. Енді осы және өзгеде жаңалықтар жөнінде толығырақ. Абай ауданында мал бордақылау алаңы ашылды. Жаңа нысанда бір уақытта 3000-нан астам мал басын күтіп семіртуге болады. Сарыарқа агроөнеркәсібі холдингінде бой көтерген алаң ірі қара мал етін экспорттау әлеуетін дамыту жобасы аясында жүзеге асты. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Қолданысқа берілген мал бордақылау алаңы Абай ауданының шаруалары үшін жаңа нарық жолдарын қарастыру мүмкіндігін беріп отыр. Бұған дейін арнайы мал бордақылау ғимаратының жоқтығынан сиыр етін экспортқа шығару үшін жергілікті кәсіпкерлер Ақмола облысындағы Сабынды селосына қатынауға мәжбүр еді. Енді мал басын Сабындыға сүйремей, өз ауданында сою үшін семірте алады. Бұдан бөлек өз өнімдерін ішкі нарықта ғана емес, экспортқа шығаруға да мүмкіндік туды. Жаңа нысанның ашылуына облыс басшылары мен шаруа қожалықтарының жетекшілері жиналды. Шаруа қожалықтың басшыларына мында малды бордақылауға әрі-қарай экспортқа жіберуге тапсыруға болады. Міне Ақбастау ауданы, мынау Қарағанды облысына, Абай ауданына бұл мынау жақсы бір жетістік деп ойлаймыз. Өйткені мынау бірінші рет мынау қалада істеген кәсіпкерлер, бизнесмендер осы ауылға келіп жатыр. Кешеннің әкімшілік тұрмыстық корпусы, әрі қараға арналған аула, ветеринарлық пункт, трансформаторлық станция мен бұрғыланған ұңғымасы бар. Бордақылау алаңы 3000 бас әрі қараға арналған. Мұнда малды тексеру жүйесі бірнеше кезеңнен тұрады. Кәсіп орын үшін бұл ең басты әрі ең маңызды шара. Мамандар малды қабылдағанда алдымен тексеруден өткізеді. Тыңғылықты тексеруден кейін бір ай көлемінде түлікті сыртынан бақылайтын болады. Қайта келгенде басқа малдардан бөлек ұстап, жеке қамалады. 160 килограммнан бастап қабылдаймыз 120 килограммға дейін. Өйткені жалпы орта есеппен күніне 800 бір келеге дейін салмақ қосатын болса, мал 5 ай көлемінде жаңағы келген салмағына тағы бір есе қосады. Біз тірі салмағымен аламыз малдарды. 4 малдың көлеміне байланысты, малдың өзі салмағына байланысты болады ол. Іске қосылған бизнес жоба нәтижесінде 60-қа жуық жаңа жұмыс орны ашылды. Қазіргі таңда кәсіпорында Ақбастау кентінің тұрғындары еңбек етеді. Жобаның жалпы құны 400 миллион теңгеден асады. Өндірістік қуаты жылына 800 тонна сапалы әрі қара мал еті. Алмас Мұсабек, Фарман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылықтар қайырымдылық жасауды сөз жүзінде емес, іс жүзінде де дәлелдеуде. Ораза айт мерекесіне орай қайырымдылар клубының еріктілері қала тұрғындарына тегін ас берді. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков айт мерекесіне жайылған дастарханның басты қонағы болды. Қайырымдылар клубы Қарағандыда 8 ай бұрын құрылды. Еліміз бойынша бұл ізгілік жасайтын жалғыз клуб емес. Астана, Алматы және Шымкент қалаларында бастау алған жоба біздің қаламызда да жалғасын тапты. Еріктілер тобы көмекке мұқтаж адамдарға қол ұшын береді. Меценанттар тобы өз күштерімен аз қамтылған отбасыларына, мүгедектер мен жалғызбасты қарттарға азық-түлік пен киім-кешек таратып, дәрі-дәрмектер мен қажетті заттарды сатып алып береді. Аталмыш клуб бүгінгі таңда 6 қайырымдылық акциясын өткізіп үлгерген. Біз бұл санмен шектеліп қалмаймыз. Ізгілікті істеріміз әрі қарай да жалғастыратын боламыз, дейді клуб жетекшісі Зара Шалабаева. Қайырымдылық акциясы қаламыздың ең ірі мейрамханаларының бірінде ұйымдастырылды. Ал оған кететін қаражаттың барлығын еріктілер өздері жинаған. Біз 2 шілдеден бастап қайырымдылық акциясын өткізудеміз. Бізге қол үшін созатын адамдар да аз емес. Өз күшімізге де сүйеніп жұмыс жасаймыз. Қонақтар үшін арнайы жайылған мерекелік дастарханға мешіттен имам да шақырылған. Сондай-ақ облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков қайырымдылық шарасының басты қонағы болды. Ол барлық келушілерді мерекелерімен құттықтап, амандық, береке мен бірлік тіледі. Осы кешті ұйымдастырушыларға ерекше рахмет айту керек. Өйткені осылай бастап қосып, осындай жағдайды ұйымдастырып, бүгінгі таңда әрине өмірде көпті жағдай болып, кейбір кезде адам баласы қиыншылыққа да ұшырайды. Осында қиын жағдайда жүрген жерлестерімізді еске алып, қамқор жасап, ол созып, оларға жәрдем етіп жүрген осындағы не жазуы бар.
Құттықтаулардан кейін қонақтарға арналған концерттік бағдарлама жалғасын тапты. Ұлттық биді нақышына келтіріп орындаған бишілерге келген қонақтар ерекше ықыласпен қол соқты. Ән мен жырдан шашылған шашу кештің шырайын кіргізді. Ұйымдастырушылар балалар үшін жекелеген аниматорларды жалдап ойын бағдарламасын жоспарлаған. Марина Бреусова 10 жастағы ұлын жалғыз тәрбиелеп отырған жалғыз басты ана. Еріктілер оның отбасымен жақындағаны танысса да жақсылық жасап үлгерген. Очень хороший коллектив. Өте жақсы ұжым, олармен сөйлесудің өзі бір ғанибет. Барлық мәселелерімді өте жақсы біледі. Мен оларға зор алғысымды айтамын. Қайырымдылар клубының құрамына ықылас білдірген барлық жандар кіре алады. Әзірге онда 21 ерікті жұмыс істеуде. Дегенмен белсенділер көмек қолын созуға ниетті қарағандылықтардың саны одан да көп екенін айтады. Меруерт Балкиева, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев облыс орталығын тексеру барысында Федоровский көпірінің жай-күйімен танысты. Салынғанына 50 жылға жуық уақыт өтсе де, сол кезден бері бұл көпірге ешқандай да күрделі жөндеу жүргізілмеген. Бүгінгі таңда жол өтпесі бөлігінің топырағы шөгіп, ауыспалы плиталар мен қабырғалары шытынай бастаған. Арматуралық бөлігі де жарылған. Кей жерлері сынған, алайда көпір жолын жөндеу барлық қордаланып қалған мәселелерді шешпейді. Осыған байланысты биыл көпірге күрделі жөндеу жүргізілетіні туралы шешім қабылданды. Бүгінгі таңда көпір жолының топырағын фрезерлеу бойынша және Бытовая көшесінде жол жөндеуге байланысты біраз жұмыстар атқарылды. Сондай-ақ билік өкілдері Федоровка секторы бойынша Молоков көшесін, Бұқар жау даңғылынан өрт сөндіру бөліміне дейінгі маршрут бойынша және Зональная көшесін Бұқар жау даңғылынан Асфальтная көшесіне дейін жөндеуді жоспарлап отыр. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев тексеріс барысында қол астындағы шенеуніктерге бірқатар тапсырмалар берді. Құрметті көрермендер, дәл қазір бізде жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. По данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Аймағымызда соңғы бірнеше күнде 3 бала мен бір ересек із-түссіз кеткен. 11 жастағы Ақарыс Тілеуке, 10 жастағы Аян Мединов, 6 жасар Дария Пахатаева және 34 жастағы кәсіпкер Владимир Дашкевич. Балалар облысымыздың әр аудандарында жоғала бастаған. Олдар Ақтас кентінде аулада ойнап жүрген жерлерінен жоғалып кетсе, кішкентай қызды соңғы рет 33-ші шахта маңында көрген. Ақтаста жоғалған балалар бүгін табылды. Ал кәсіпкердің тағдыры әзірге белгісіз. Туысқандары Владимирді бұрынғы бизнес серіктестері тұтқында ұстауы мүмкін деген болжам айтуда. 6 жасар Дария Пахатаева 4-ші шілде күні жоғалған. Таңертең үйінен шыққан қызды соңғы рет балалар алаңынан көрген. Белгілері: бойы 100-115 сантиметр, көзі сұр, шашы сары, қысқа, бетінде секпілі бар. Оң жақ иығында иттің тісінен қалған тыртық бар. Үстінде көк джинсы мен шие түстес аяқ киім болған. Баланы іздестіру мен полицейлер мен еріктілердің құрылған тобы айналысуда. Сотқа дейінгі тергеп тексерудің бірыңғай тізіліміне тіркелді. Қазір облыстық ішкі Қарағанды қаласының ішкі істер басқармасы полиция бөлімінің қызметкерлері ұлттық ұлан әскери бөлімінің қызметкерлері мен аталған баланы іздестіру шаралары жүргізілуде. Ал із-түссіз кеткен теміртаулық кәсіпкердің жасы 34-те. Үйленген, бір жастағы қызы бар. Туысқандарының сөзінше кәсіпкер 4-ші шілде күні жұмысына бара жатқан жолда тал түсте жоғалған. Владимирдің жақындары оны бұрынғы бизнес серіктестері тұтқында ұстауы мүмкін деп күдіктеніп отыр. Серьезный конфликт, не только по телефону. Оны бірнеше мәрте қорқытып телефон соққан, тіпті үйіне де келіп қоқан-лоқы көрсетті. Куәгерлер бар. Астана күнінде молодежный мәдениет үйінде де мерекелік шара өтті. Пришахтинский елді мекенінде өткізілген айтулы шара Октябрь ауданының тұрғындарына шат-шадман көңіл күй сыйлады. Салтанатты жиынға қатысқан қала әкімі Нұрлан Әубәкіров елордамызбен туған күндері тұспа-тұс келетін қала тұрғындарына сыйлық сыйлады. Астана күнін Пришахтинский елді мекенінің тұрғындары да тойлады.
Мұнда ұйымдастырылған отанымның жүрегі Астана атты концерт келген көрерменді қуанышты күй сыйлады. Концерттік бағдарламада әртүрлі әндер шырқалып, сахналық қойылымда қойылды. Салтанатты жиынға арнайы келген қала әкімі қала тұрғындарын мерекемен құттықтап, жылы лебізінде жеткізді. Еліміздің елордасы Астананың туған күнімен құттықтаймын. Астана еліміздің бас қаласы, жаңа Қазақстанның тәуелсіздік нышаны. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Астананың алдында әлемнің ең дамыған 30 елдің қатарына енуді мақсатқа қойған. Бүгінге мемлекетіміздің экономикалық дамуы осы мақсатқа жетуге бар мүмкіндікті жасады. Қымбатты қонақтар, жерлестер, сіздерді осы жарқын мерекемен құттықтай отырып, бейбітшілік, жақсылық, бақыт тілеймін. Астана қаласындай жайнай беріңіздер. Бұл күні 6 маусымда туылған жастарға ерекше көңіл бөлініп, оларға сыйлықтар табысталды. Туған күні Астанамен дәл келгендердің бірі Арай Қалиева. Арай осы мереке күні туғанына қуанышты. Биыл мектепті үздік аяқтап шыққан түлек Астанадағы жоғарғы оқу орнының біріне түсіп, жақсы маман болуды армандайды. Осындай айтулы мереке күні туылғаныма ризамын. Мерекелік шараға шақырып, сыйлық тапсырып жатқанына рахмет айтамын. Мен өзімді бақыттымын деп айталамын. Мемлекеттік мерекелердің арасында қала күні ерекше орын алатыны сөзсіз. Себебі Астана Қазақстан елінің жүрегі болып табылады. Айдар Дәуренұлы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартай бірінші қараған телеарнасы. Қаламызда жан түршігерлік жол көлік оқиғасынан бір адам қаза тауып, тағы төртеуі түрлі жарақаттармен ауруханаға жеткізілді. Оқиға Алтын Арба базарының маңында орын алды. Бұқар Жырау даңғылы мен Космонавтар көшесінің қиылысын бөлісе алмаған екі автокөлік бір-біріне соғылған. Жол көлік оқиғасының себепкері Занальный көшесінен Молокова көшесіне бағыт алған Ауди көлігінің жүргізушісі болып отыр. Темір тұлпар қиылыста 30 жастағы қарағандылық азамат тізгіндеген Мерседеске соғылады. Соқтығыс нәтижесінде Ауди көлігінде отырған жолаушы оқиға орнында көз жұмды. Ал жүргізуші мен қалған екі жолаушы медицина мекемесіне жеткізілді. Қаза болған адам мен зардап шеккендердің Өзбекстан азаматтары екендігі анықталды. Аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 3-ші тармағы бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексерудің бірыңғай тізіліміне тіркелді. Бүгінгі таңда тиісті сараптамалар тағайындалып, тергеу амалдары жүргізілуде. Астана күнінде қаламыздың орталық саябағында да мерекелік шаралар өтіп жатты. Мұнда тегін қолөнер шеберлік сабақтары өткізіліп, көздің жауын алатын әшекей бұйымдар төмен бағамен халыққа ұсынылды. Сондай ақ барлық ниет білдіргендер ұлттық ойындарға да қатысу мүмкіндігіне ие болды. Әуелеген әсем ән мен мың бұралған бишілер келушілерге көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Жастар арасындағы ұлттық мәдениет пен дәстүрді насихаттаудың өзектілігін ескере отырып, Қарағанды қаласының жастар ресурстық орталығы 2-ші жыл қатарынан Кигіз үй лайф жобасын іске асыруда. Бұл жоба Қазақ хандығының тарихи мәдени мұрасымен таныстыру, сондай-ақ қаланың әлеуметтік мәдени өміріне белсенді қатысатын жастар санын арттыруын қамтымақ. Бағдарламаның басты мақсаты жастардың бос уақытын тиімді өткізу алаңын құру, бірігі этносаралық татулықты насихаттау, ынтымақтастық құндылықты, татулық пен төзімділікті қалыптастыру, Қазақ хандығының тарихи мәдени мұрасын насихаттау. Кескеген Алтыбақанда тебемдеушілер Алтыбақанда келіп тебеулеріне рұқсат мархабат. Келесі кезекте бізде жәрмеңке өткізілуде. Қол өнерінің жәрмеңкесі. Кескеген адам егер де қол өнерден сабақ алам десе, осы біздің ұйымдастырушыларына келіп тегін хендмейдтан сабақ алады. Саябаққа келушілер менің Астанамның тарихы атты фотокөрменін тамашалап, ең белсенділері асық ату мен арқан тартысқа қатысты. Ал қолөнер бұйымдарына арналған тегін шеберлік сабақтары саябаққа қыдырып келген қыз-келіншектерді бейжай қалдырмады. Туған күндері мереке күндерімен сәйкес келген қарағандылықтарды ерекше тосын сый күтіп тұрды. Олар саябақ ішінде атпен тегін серуендеді. Бағдарламаның ұйымдастырылуына риза болған қарағандылықтар өздерінің жылы лебізін білдірді. Қарағанды халқын я шын жүректен құттықтаймын деп едім ғой, я бүгінгі я мерекемен. Мына басымыз аман, еліміз тыныш, аспанымыз ашық болсын.
Всех карагандийцев поздравляю с Днем Астаны, желаю крепкого здоровья, мирное небо. Сегодня в этот прекрасный день я хотела бы поздравить всех горожан и гостей города с прекрасным праздником Днем столицы Республики Казахстан. Что больше всего понравилось? Сегодня очень такой солнечный день, очень много парке народу, очень много горожан, все веселые. Бәрі жақсы өтті, бәрі күшті, бәріңізді мерекеңіз құттықтан. Осындай нелер жақсы болмысы, осындай ойындар. Сол бүкілі Қазақстанды мерекесімен құттықтан. Игілікті шара қала бойынша 3 күнге жалғасты, ал ұлттық ойын жеңімпаздарына түрлі сыйлықтар табыс етілді. Сіздерге, екіншісін алыңыздар, кел бол. Сертификат 50% жеңілдігі бар. Айтқанымен айтсыңыздар. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды жастары қала тазалығына біріксіздей атсалысуда. Ел тәуелсіздігін 25 жылдығына арналған «Туған қалам, менің аулам» атты акция бастау алды. Жасыл ел жастар еңбек жасағының 25 сарбазы қала аулаларын тазалауда ерекше белсенділік танытуда. Олар үйлердің аулаларын тазалап, қоқыстарды шығарып, балалар ойнайтын алаңды ретке келтіруде. Менің қалам, менің аулам атты жоба ағымдағы жылдың 1-ші шілдесінен басталған болатын. Еңбек маусымы кезінде жастар еңбек жасағының сарбаздарына қала оңтүстік шығыс Сұрыптау, Майғұдық және Пришахтинск аудандарына 25 аула бекітіліп берілген болатын. Жұмыстың негізгі мақсаты балалардың ойын алаңдарын тазалау, сырлау және ағаштар мен жиектерді ақтау, шашылған қоқыстарды жинау. Шілде және тамыз айларында осы жоба іске асырылады. Бұл жерде аудандардың біріншіден тазалығын сақтау. Бұл жерде дворовый клуб деп жатады, жастардың балалар клубын қолдауымен кішігірім бір қол астындағы бұйымдармен бір құстарға бір ұяшық салып беру, немесе қазір мынау қол астындағы заттар бар, балон деп жатамыз, балон арқылы бір заттарды кесіп бұйымдарды кішкентай балаларға арнайы қойып берсе деген мақсатымыз бар. Жастардың жұмысқа деген белсенділігі, ықыластары мен еңбектері ерекше, әсіресе тұрғындар оларға дән риза. Тазалық жұмыстарына білек сыбана кіріскендердің арасында Майра Мұсаева да бар. Жасыл ел ұйымының қатарында биыл 1-ші рет жұмысқа қабылданған Майра тазалыққа бір кісідей атсалысқанымыз дұрыс дейді. Бұл жерлерді біз абаттандыру, жасыл желектендіру жұмыстарын жасап жатырмыз. Бұл жердің тұрғындары бізге қарсы емес, қайта қуанып жатыр. Ескі болып кеткен аулаларды жасағандарымызға жұмыс қиын емес. 9-дан сағат 4-ке дейін біз осы аулаларды бояумен бояулап әдемлеп келтірдік. Сондай ақ балалар жасөспірімдер клубымен бірігіп, құстарға жем беретін астау мен оларға жылы ұя жасау және қолда бар заттарды тиімді пайдаланып, ауланы әшекейлеу жұмыстары да ұмыт қалмады. Бағдарлама қорытындысы мен жасалған жұмыс туралы салтанатты шара қорытындысы 2 айдан соң белгілі болады. Жобаға мұрындық болғандар, оны өткізудің негізгі мақсаты жаппай қоршаған ортаны қорғау және азаматтардың жоғарғы патриоттық санасын қалыптастыру дейді. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында қарағандылық мемлекеттік қызметкерлер Астананың туған күнінде вело шеруге шықты. Күнделікті классикалық киімдерін спорттық үлгіге айырбастаған шенеуніктер 12 шақырымды қашықтықты жүріп өтті. Елордамыздың мерекесін ерекше атап өткен вело шабандоздардың көшін облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков бастап жүрді. Дәстүрлі велошеруге қатысушылардың қатары жыл өткен сайын артып келеді. Қаламыздың орталық көшесін велосипедке мініп жүріп өтуді көздегендер үшін аталмыш акция таптырмас мүмкіндік. Спорттық шараға атсалысуға ниет білдіргендердің бірі Самал Алина. Самал биыл елордамызбен бірге кәмелеттік жасқа толып отыр. Мен Астананың құрдасы болып табыламын, 1998 жылы тудым. Қазір бүгін осы мейрамға қатыстым, веложарысқа қатысуды мақтан тұтамын. Қарағанды облысының тұрғындарын шын жүректен Астана күнімен құттықтаймын. Сіздерге зор денсаулық, игілік, табыс тілеймін. Велошеруге қатысуға келгендердің көбі мемлекеттік қызметкерлер, тіпті араларында шайтан арбаны тізгіндеуді жана үйреніп жүргендері де бар екен. Олардан бөлек басқа да қаламыздың танымал тұлғалары мен еліміздің белгілі спортшыларында жиын алаңында көзіміз шалды. Барша қарағандылықтардың атынан Астанамызды туған күнімен құттықтағым келеді. Елордамыздың мерекесінде спорттық шаралар ұйымдастыру дәстүрге айналған. Осы арқылы салауатты өмір салтын насихаттаудамыз.
Жиынның ашылуында кәсіби велошабандоздар өнерлерін көрсетіп, көпшіліктің қошеметіне бөленді. Әншілер елорданың әнұранын шырқап, бишілер тамаша қойылым ұсынды. Спорттық киімдерін киіп, демалыс күні алаңға жиналғандар да облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков құттықтады. Бүгін ұлы дала елі тәуелсіздігінің тірегі, елдігіміздің жүрегі астананың туған күнін мерекелеуде. Астанамыз асқақтай берсін ағай. Бас қаламыз, жас қаламыздың мерейі үстем болып, еліміздің абыройы артай берсін. Тәуелсіздігіміз тұғырлы, мемлекеттігіміз ғұлы болсын. Астана күніне арналған велошеру мемлекеттік рәміздер алаңынан басталып, мәресі тәуелсіздік монументі болды. Сөреден қозғалғандардың көшін Нұрмұхамбет Әбдібеков бастап, аймақтың өзге шенеуніктері қостады. Елордамыздың туған күнін осылайша атап өткендер 12 шақырым қашықтықты жүріп өтті. Алмас Мұсабеков, Олжас Ғаппасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бейсенбі күнінің басты жаңалықтарының ретіміне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет, эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.